Балшыққа отырып қалдық. Төсқайын Шанағаты жол жоқ. Джиппен, Хайлюкспен кетіп барамыз. Ломды тығып қойып, итеріп жатырмыз. Лебедканы қосып қойып, шыға алмай жатырмыз мына жерде. Қазір енді амалсыздан трактор шақыру керек болады. Ауыл әне. Ауылдан Шанағатыға бара жатып едік. Батып қалдық. Дала бәрі қар міне. Мына балшық және келе жатқан түп-түзу жол сияқты болды. Бірақ та күмп етіп балшыққа кіріп кеттік та отырып қалдық. Трактор шақырамыз қазір. Қазір трактор шақырдық. Бұйыртса трактормен тартамыз. Әйтпесе мына жерде мына ломды өзіміз ұстай алмай тұрмыз. Ух. Сол ағайын, быт-шыт, жол мынандай. Міне. Қала жақтың жолы бәрі жақсы. Бірақ та ауыл жақтың жолы міне. Шыға алмай жатырмыз. Мына сияқты. Лебедканы ломға қойып та шығарайық, шығарайық деп шыға алмай қалдық. Жол талғамайтын көлік дейміз. Ауылдың өмірі осы өмір бақи. Батат, көктем, күз, жаңбыр жауса осы. Жол жоқ. Шығыс Қазақстан облысының әкімшілігі сіздердің назарларыңызға жол жасаймыз деген қайда? Жол жасаңыздар. Өз арқамда көріп жатырмын мына жақтың жолдарын қандай екенін. Батып жатырмыз, далада қалып жатырмыз. Түнгі сағат 8.